Assalamu alaikum ağayın. Эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Илеке. Елді көркетем десең, алдымен ауылды дамыт. Ал ауылды өркендетем десең, қолынан іс келер азаматтарға әкімдік тізгін берген дұрыс деп ойлаймын. Бүгінгі хабарымызда алда келе жатқан сайлау науқанына дайындық барысын талқыламақпыз. Қонағымыз Орталық сайлау комиссиясының мүшесі, заң ғылымдарының докторы, профессор Марат Алданғарұлы Сәрсенбаев мырза. Қош келдіңіз, Марат Алданғарұлы. Сәлеметсіз бе? Құрметті көрермендер, маған бір жағынан қиын да, бір жағынан жеңіл деп айтуға болады бүгін кездесу. Себебі жасы кіші болса да мен ұстазым. Мен осы азаматтың қолынан дәріс алғанмын кезінде, заң факультетінде оқып жүрген кезде. Мен бір құпияны айтсам, қарсылмайсыз ба? Айта беріңіз. Марат Алданғарұлы бір кездері жас кезінде Шетел институтында оқып, сол мезгілде заң факультетінде оқып жүрді. Біз осы Мәкенің қалай бұл совет заманының кезінде екі жерде оқуға болмайды деген, екі жерге екі түрлі аттестат көрсеткізген шығарсыз деген бір мәселесі бойынша партия мәселесін қарағанбыз. Жоқ, онымен байланысты емес, ол басқа. Басқа. Ол үйрену мәселесімен байланысты болған. Осындай мәселе болған бір кезде есімде қалғаны. Ал құрметті көрермен, мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, біздің телефонымыз 55-37-10, хабарласуға болады. Немесе менің фейсбугіме хабарласуға болады деп мен ойлаймын. Біріншіден, Марат Алданғарұлы, қандай қажеттілігі бар осы сайлауды? Бұл енді бұл сайлаудың қажеттілігі бір жағынан мына демократия жағынан бір қадам жасасақ деген бір қадам болса да демократияға ұмтылсақ деген ойымыз бар. Сол енді бірақ дегенмен оны дереу тікелей жасау деген мен өз ойым. Тікелей осы сайлау науқан жүргізу деген әзірше дұрыс болмайды деп ойлаймын. Себебін айтамын. Өйткені мына қазір жанама сайлау болсын деген сондай науқанға келе жатырмыз. Себебі біріншісі, бұл енді бүкіл еліміз бойынша бұл енді әкімдерді ең бірінші ретінде сайлап отырмыз. Соны не болады, қалай болады, соны көрейік деген жанама ретінде сайлау өткізейін деп отырмыз. Бұл біріншіден. Екіншіден, мына біз осындай пікір келгенше осыны ойластырғанымызша осындай мына басқа елдердің тәжірибесін талқылап оқыдық. Сонда мен сізге айтайын ба, осы басқа елдерді басқа ел болғанда мына ақш Франция, Германия, Швейцария, Канада, Австралия сондай мына ілгері жүрген кәдімгідей дамыған мемлекеттердің тәжірибесін оқып зерттегенімізде осындай нәтижеге келдік. Нәтижесі осындай екен. Мына 11 мысалда жергілікті мысалы әкімдер дейміз ғой өзімізше, басшылары, жергілікті басшылары онда тікелей мысалы сайлау ретінде сайланады. Бірақ 30 мысал ретінде, 30 мысал ретінде мөлшері осы сол мемлекеттердің мына атап өткен мемлекеттің ішінде олар көбінесе сол тағайындайды. Өздерінің басшыларын, жергілікті басшыларын не болмаса мына жанама ретінде сайлайды. Соның ар жағын ойлап, бер жағын ойлап, алдымен көрейікші осы жанамасын. Сондықтан мен өз ойым, мына дереу тікелей болса, онда нақты демократия болады деп, мен енді осы зерттеп, осы тәжірибені, осы көріп, мен дереу айта алмаймын. Өйткені біріншісі де, екіншісі, үшіншісі де өзі әдістер болады. Әдістерді осы мына ең маңыздысы бұл форма емес, нысан емес. Маңыздысы мазмұны. Мазмұны не? Мына осы әкімдік лауазымына шынымен мына белсенді адам, шынымен тәжірибелі адам, білетін адам, білімді адам, сауатты адам, сол адам керек екен деген. Ең бірінші сол болып тұр. Сотқа дейін міне, білімсіз болдым ба немене? Енді осы президент әкімшілігінде қаралды бұлардың барлығы мен білемін. Әрине. Бұлар саяси қызметкерлер болып саналды, солай ма? Жоқ, енді ондай біз мысал айта алмаймыз, тек қана бұлар мына әкімдер онша емес, олардың орнына басқа әкімдерді сайлаймыз дегенде айтсақ, ондай сұрақ қойылып жатқан жоқ. Мәселе ондай қойылып жатқан жоқ. Бірақ дегенмен, мына сол мысалы
осы халықтың пікірінде көрейік. Мына депутаттардың пікірінде тыңдайық. Олар қалай шешеді екен, ол қалай көреді екен. Енді олар да мысалы мына аудандық, қалалық мәслихаттардың депутаттары болды. Кәдімгідей елдің несі ғой, елдің азаматтары ғой, елдің азаматтары. Елдер ел сайлады соларды, так? Сол себептен олардың пікірі қалай болады, так? Соны салыстырып көрейік. Мына қазіргі әкімдерді оларды мысалы сол неге жанама сайлауға қатысуға правалы, құқылы. Басқаларда, басқа адамдарда мысалы барам десе, болам десе, оларға да сондай мүмкіншілік берілу керек деген сондай оймен келіп отырмыз. Марат Алым Алданғырұлы, ал егер мінекей аудан әкімі барып, ауылға барып, ақсақалдармен кездесіп, осындай бір азаматпен ұсынайын деп едім. Сіздер қалай қарайсыз? Егер олар қарсы шықса қалай? Енді ондай жерде әрине мына келет жергілікті қоғамдастықпен ақылдасады. Өзіңіз айтқандай, ақсақалдар болуы мүмкін, басқа адамдар болуы мүмкін. Енді олар айтуы мүмкін, жоқ, бұл адамдар жарамайды. Или бір адам, или екі адам, қанша адам мысалы ұсынады, жарамайды десе, онда әрине бұл олардың сөзі тікелей мына ауданға әкім ескермеуі де мүмкін, ескеруі де мүмкін дейсіз ғой. Ескермеуі де мүмкін. Себебі ол біліп отыр ғой. Ертең ол мәслихаттың депутаттары қолдай ма, қолдамай ма? Соны айтып отырмын мен де. Телефон сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Мен Камила Шаудырбаева, осы Астана қаласының тұрғынымын. Марат Алданғырұлына беретін сұрағым, біздің осы Қазақстан Республикасында міне қазір ауыл әкімдерін, жергілікті әкімдерді сайлау деп жатыр. Мысалы бізде деген енді Қазақстан азаматы, бірақ Ресейден келген, Өзбекстаннан туылған жерлер сол жақ келген азаматтар көп, өте қазақшасы да, орысшасы да мықты, білімді. Сол кісілер әкімдікке сайлануға құқығы бар ма? Аудан әкімі болып, я болмаса ауыл әкімі болып. Бірақ енді Қазақстан азаматы 10-15 жыл болған осы жаққа көшіп келгеніне. Әрине. Оралмандарды айтып отыр ғой. Оралмандар болады, басқалар келген өзіміздің қазақтарымыз, басқаларымыз дегендей, осы Қазақстан келген адамдар, олар шынымен Қазақстан Республикасының азаматы болса, ол ең бірінші талап. Талап қойылып отыр. Ол конституция бойынша. Так, сол себептен мысалы ол оларға ешқандай кедергі жоқ. Ол кедергі жоқ. Олар мысалы әкім болам десе бола алады. Енді басқа да талаптар бар мысалы. 25 жастан кем болмау керек. Содан кейін мына жоғары білімді міндетті түрде болу керек. Содан кейін мына мемлекеттік лауазымды адамдардың алдында қойған мысалы алдында қойған мақсаттарына сай болу керек. Сондай содан кейін сол неде облыстық аумағында тұру керек. Ол да бір талап бар. Сол облыста. Сол облыста. Сол облыста тұру керек. Сондықтан сондай мысалы тұрғыны болу керек. Осындай мысалы талаптарға сай болса, ешқандай кедергі жоқ. Бола бер, кандидат болам десе, әкімдікке кандидат бола қала. Бірақ оны әрине шешетін ауданға әкім. Аудан әкімі. Соған бару керек, соған айту керек. Соның алдында бәрін қағаздарын көрсетіп, өзінің пікірін айтып дегендей бағдарламасын көрсету керек. Солай мүмкін, былай да болып қалуы мүмкін. Аудандық әкім айтуы мүмкін, жарайды, менімен бірге жүр, жергілікті қоғамдастықпен ақылдасайық, көрейік. Олар да көрсін өзіңді, олар да өз пікірін айтсын мысалы. Мүмкін кейбіреулер сені өзіңізді білетін шығар. Мысалы жоба сізге қарсы шығатын шығар. Олдай болып қалуы мүмкін. Ал мемлекет тіл білу міндет пе, жоқ па? Мемлекеттік тілді білу міндет. Өйткені конституцияда кәдімгідей өзі нақты көрсетілген. Мемлекеттік тіл мысалы қай жергілікті орган болсын, жоғары орган болсын, мемлекеттік тілді білу қажет. Тағы да сұрақ бар екен. Жарайды. Тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Сіздерге қоятын сұрағым бар еді. Мен Шығыс Қазақстан облысынан звондап тұрмын. Сәлеметсіз. Атым Жанна. Мысалы үшін қазіргі жерде, ауылды жерде жақсы әкімдер, халық қамын ойлайтын ер азаматтар отырса, ал ол сайлау кезінде ол кісілер ершілдікке, рушылдыққа байланысты сайланбай қалуы да мүмкін ғой. Сіз осыған не дер едіңіз? Соны білгім керек еді. Жақсы сұрақ. Енді ондай да болып қалуы мүмкін. Ондай да болып қалуы мүмкін. Бірақ дегенмен Шығыс Қазақстанда енді болмайтын шығар деп ойлаймын мен. Қайтып білемін енді. Жоқ, енді әртүрлі болады ғой. Өйткені сайлау деген ол енді белгісіз ғой. Кәдімгідей мына спорт ойыны сияқты. Оның шоты қалай болады, былай болып қалады, басқа болып қала ма дегендей. Сондықтан ондай болуы мүмкін. Енді дегенмен мен өз ойым бір жағынан олар енді мына жергілікті қоғамдастықтың пікірін тыңдайды.
Біріншіден. Екіншіден, мына со жердегі аудандық немесе қалалық мәслихаттардың депутаттары енді олар көріп отыр ғой, кім екен, қалай екен. Олар енді сайлаған кезде ар жағын қарап, мына жағында қарап дегендей так, сөйтіп сайлайды деп ойлаймын да. Шынымен сол нақты, сол бұрыннан мүмкін істеп бара жатқан адамды сайлайтын сияқты сайлайтын болады деп ойлаймын өзімше. Енді ондай бақпаса мысалы енді ол енді өмірде болады енді ондай. Енді бірақ мына мысалы сол адам мына сұрақ қойғанда былай қойылды ғой. Ол мүмкін адам онша емес. Әкімдікке лайық емес. Дұрыс емес адам өтіп кетсе де сондай бір ойдың неде сол не айтып отырған сөзінің мазмұны солай болып тұр ғой. Ондай жерде әкімдік ауданның кәдімгідей оны сол орнынан алуға облыстық келісім бойынша алуға құқылы. Құқылы. Мысалы, жарты жыл өте ме, бір жыл өте ме, мысалы, қарай. Дұрыс емес. Дұрыс емес болса, алып тастауға құқылы. Ал жақсы. Тағы да телефон сұрақ бір екен, тыңдап отырмыз. Сұрақ қояйын деп едім, үлгермей қалдым. Тыңдап отырмыз. Иә. Марат Сәрсенбаев, жолдас елеке, мен сіздерге мынандай сұрақты қояйын деп отырмын. Иә. Қарағанды облысы Шет ауданы Ақжал деген жерден ақсақалдар төрағасы Серік Қамбар деген кісімін. Өте жақсы. Сәлеметсіз. Мен мінекей қазір 60-тан асып кеттім. Осы уақытқа дейін мысалы мен өзім тұрған өлкеде қызмет істеген 7 әкім келді. Оның бірде бір халықтың талап тілегіменен мысалы ескерілген емес, аудан әкімі әкеледі отырғызады. Ал енді мынаны біз естіп жатырмыз. Мысалы мәслихаттар сайлайды деп. Ал енді мәслихаттар жергілікті халықтың талап тілегін кейде ескере бермейді. Оған бір мысал. Мысалы әйелдердің жасын 63-ке көтергенде бірде бір депутат коммунистік партиядан бала үндей алмады. Осыған қалай дейсіз? Енді мен сөйтіп халықтың пікірі қаншалықты ескеріледі деген сөз ғой. Дұрыс қой. Бірақ мен өз ойым, так, өз ойым. Мына өзіңіз айтып отырсыз, 7 әкім болды, бірақ олар дұрыс істей алмады дегенді. Так. Енді мүмкін дәл осы мына жанама сайлау ретінде мүмкін бір дұрыстау келетін шығар деп ойлаймыз. Так. Осындай жерде кіші сәл болса, ол өзінше бір тағы да қосымша бір әдісті, сол мына дұрыстау келсе екен, тәжірибелі адамдар келсе екен, сауатты адамдар келсе екен деген сол осы мына сайлау науқанының ең бірінші басты мақсаты болып тұр. Ол біріншіден. Екіншіден, сол осындай жерде мысалы мына жергілікті адамдар олар енді кезінде сайлады ғой мына аудандық және қалалық депутаттарын. Сол кейбіреулері сол ауылдың тұрғындары да бар ішінде. Олармен сол ауылдың тұрғындары бар ғой. Ішінде бар ғой. Сөйлесу керек, айту керек, ықпал ету керек. Енді қарағым, қара, болмай жатыр жағдайларымыз. Так? Мына әкімдер болса келіп жатыр, кетіп жатыр, олар ешқандай пайда болмай жатыр. Мүмкін енді мына осы адамды тағайындайық, мына адамды ұсынайық. Қалай қарайсыз? Соны кішкене бейімдеп, сол өзіңіздің пікіріңізді айтып, өзіңіз сол жерде жасырын түрде сайлаған кезде сол бюллетенді сол адамға берсеңіз қалай болады деген әңгімені туғызуға болады. Неге болмайды? Марат Алданқұлұлы, қанша жылға сайланады ауыл әкімі? Ауыл әкімі, осы ауыл әкімі болғанда ол бірнеше түрі бар болар. Ауыл әкімі, мына ауылдық әкім, мына ауылдық округтің әкімдері, кенттер әкімдері, аудандық маңызы бар қалалық әкімдері. Осы төрт. Ол қандай қалаларды айтасыз осы қазақтың? Сол 50 шақты бір қала бар. Талға соған жетеді ме? Мөлшері сол. Иә, мөлшері сондай сияқты. Ірі қалалар ғой. Иә, иә. Вот солар сол себептен так осы барлық тобы, осы төрт тобы, олардың барлығы төрт жылға сайланады қағидасы бойынша. Қағидасы мына президенттің жарлығы бойынша 24 сәуірде қабылданған. Вот соны қағидалар сол бекітілген, сол қағида бойынша төрт жылға сайланады. Енді мен тағы да бір сұрағым осы сізге байланысты осы. Мен енді қандай үгіт жұмыстар жасауға заң бойынша? Заң бойынша мына алдымен несін біліп алайық та, анықтап алайық та, не мерзімін. Мерзімі мынадан басталады. Қашан басталады? Басталғанда мерзімі сол тамыз айы деп естімін. Жоқ, иә, тамыз айы мөлшері. Так, сонда ол неде сайлаған күні қарағанда, так, содан 15 күн бұрын, так, содан басталады. Президенттің осыған байланысты жазып отыр ғой. Иә, содан 15 күн қалғанда сонда басталады. И мына сайлауға бұрын қалғанда соның алдында сол 14 күннің ішінде сайлау алдын ала жасайтын сайлау үгіті жұмыс жүргізіледі. Сонда сайлау үгітін жүргізетін кандидаттардың өздері. Әр орынға кем дегенде екі кандидат болу керек. Өйткені бұл балама,
сайлау болу керек. Балама альтернатив сайлау дейміз ғой, орысша айтқанда. Өйткені бір адам қалса, екі адам болмаса, бір адам қалып қойса, онда сайлау өткізілмейді. Сонгейін балама алтырдың ғой. 10 күнде қайтадан басқа адамдарды шақырып дегенде, оларды ұсынып, соның қайтадан кем дегенде екі адам болу керек. Әрбір орынға кем дегенде екі адам болу керек. Сонгейін болатын басқа, мына кандидаттардан басқа, олардың өздерінің сенім білдірілетін адамдар болады. Олар енді олар көмекшілер, әрбір кандидаттың көмекшісі. Сонда олар кем дегенде сол қағида бойынша кем дегенде 5-тен асып болу керек те саны. Әрбір кандидатқа осы сенім білдірілген адамдар 5-тен асып болу керек. Сол олардың енді көмек көрсетіп отқаны мына кандидат өзінің программа бағдарламасын насихаттайды ғой. Сол соған көмектеседі. Сонғы мына мемлекеттік органдармен және қоғамдық бірлестіктермен мысалы солармен қарым-қатынас жасайды. Аудандық, қалалық сайлау комиссияларының мүшелерімен мысалы сол кандидаттың мүдделерін білдіреді. Сондай тапсырмасын орындайды. Тыңдап отырмыз қандай. Алло. Иә, тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Алло. Айта беріңіз деймін. Біз тыңдап отырмыз, естіп отырмыз. Айта беріңіз. Марат аға, ассалаумалейкум. Маған сұрағым бар еді менің. Айта беріңіз. Мен Қапшағайдың тұрғыны едім, Шеңгелді ауылы. Өте жақсы. Менің атым Бақтияр болады. Осы ауыл әкімі өз жұмысын атқармаған, сайланғаннан атқармаған жағдайда әкімді орнынан алып тастауға бола ма екен? Басқа әкімді ауыстыруға? Түсінбедім. Алдында жұмыс істемеген ба? Жоқ, өзінің тәжірибесі жоқ па? Қалай деп сұрағына? Жоқ, жұмыс істеп жүрген, бірақ өзінің жұмысын атқармайды ешқандай. Енді оны әрине, мысалы, ол шынмен жұмыс істемесе, шынмен енді ол үшін, мысалы, ол сіздің пікіріңіз, немесе бір 5-6 адамның пікірі. Так, енді дәл сол аз адамның пікірі мысалы, так, онда дереу келіп алып тастауға мүмкін аудандық әкімнің несі негізі болмауы да мүмкін. Так, ол себептен мысалы өзінің актілері болуы мүмкін. Сонғы нәгі неде ақпарат жүйесінде мысалы газет журналдарда мысалы осы жұмыс істемейді, қарамайды, елдің қамын ойламайды дегенде сондай мақалалар болса, басқалар болса дегенде, сон мына жиналған кезде мына неде қоғамдастықта ауылға келген кезде олар өздерінің пікірін айтады, өздерінің келіспеушілігін айтады мысалы. Сондай кезде болған кезде әрине соны қарай тұрып, ести тұрып осындай ірі-ірі мысалы мысалдар бақпаған кезде онда әрине аудандық әкім сондай әкімді ауылдық әкімді алып тастауға құқылы. Марат Алданқұлов, менде бір жаңа сіздің айтқан сөзіңізге байланысты бір кішкене бір ой туды. Жаңа сіз айтып қалдыңыз, кандидаттар міндетті түрде екеу баламалы түрде екеу болу керек. Міндетті түрде. Кем дегенде. Ал осындай жағдайда мен айтайын сізге, аудан әкімі өзін ұсынған адамын өткізе алмайтын көзі жетіп тұр. Сосын айтады, сенің арызыңды ал дейді. Анау өтініп тұрған адам сайлау болмайды. Жаңа сіз айтып қалдыңыз, енді олар келесі сайлауға түсе алмайды. Басқа адамдар келу керек. Солай ма? Неге? Мысалы сол адам да мысалы басқа әрине түсе алады, айту мүмкін. Жоқ, мен ары ойладым, бері ойладым, ар жағын ойладым, бер жағын ойладым, бірақ дегенмен мен өзім қайтадан ұсынайын деп отырмын десе, онда тұрған ештеңе жоқ. Тағы да сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Мен сізден сұрайын деген, мына кісілерден сұрайын дегенім, мынау сайланған, саламатсыздар ма, мына сайланған адамдардың халыққа жаны ашитын, қазақ халқының беделін, абыройын көтеретін қасиеттерін қалай білуге болады? Мысалы әлдекім өтіп кетуі мүмкін. Оны енді ауыл жерде мысалы сол ауылдың адамы болса, так, бір жағынан енді тіпті облысты тұрып жатқан кезде соның өзінде мысалы адамдар белгілі ғой енді кім екенін, так, әсіресе мына басшылардың ішінде. Сол себепті мысалы ауылдың пікірін тыңдайды. Ауылдың тұрғындарының пікірін тыңдайды бір жағынан. Екінші жағынан ол өзінің сол
мысалы оны шақыруға болады, ауылға шақыруға болады, жиналысқа шақыруға болады. Сол өзінің пікірін тыңдауға болады, оның бағдарламасын танысуға болады, оны көруге болады, кім қалай екен, оның алдындағы қандай тәжірибесі болды. Не боп істеді, кім боп істеді, қалай істеді, оның алдында қалай адамдар риза болды ма оның істеген жұмысына, риза болған жоқ па, ол әкім боп, не болмаса басқа бір мемлекеттік органда істеді ме, істеген жоқ па, оның бәрін біле тұрып, соны енді таңдаушылар, депутаттар, бір жағынан жергілікті тұрғындар, оларды депутатпен сөйлесіп айтуға болады, мына ауданың жарамайды. Мына тәжірибесі жоқ, ешқайда істемеген, іште өзінің екі сөзінің басын құрастыра алмайды, енді қандай әкім болады деп оны неге таңдаушыларға, мына өздеріңіздің аудандық қалалық мәслихаттардың депутаттарына таңдаушылар айтуыңызға онда кедергі жоқ. Бұл заңның бір осы сайлаудың бір ерекшелігі, маған ұнаған жері, ұнайтын жері, ертең әкім ауысып жатса бұларды орындарынан ешкім ала алмайды, маған ұнайтынсы. Екінші, мен айтайын дегенім, жақсы бір қызушылық бола ма осы сайлауға? Себебі ешқандай қолында қаражат жоқ. Қаражат болады. Бола ма? Болады. Мына мысалы өліп қалса жерінде ақшалар жоқ бір адам. Реформа бойынша қазіргі дайындап жатқан, жасап жатқан реформа бойынша әрбір жергілікті, әрбір ауылдық әкіміне кем дегенде 67 мүмкін 70 өкілеттілік беріледі. Сол өкілеттікке мысалы қаражат бөлінеді. Бұл тоғарайық осы менде. Бүгінгі қозғарыстың қонағы болған орталық сайлау комиссиясының мүшесі, заң ғылымдарының докторы, профессор Марат Сәрсенбаев мырза. Келесі түскенше аман сау болайық, құрметті көрермен. Ал сізге көп рахмет, келіп бізге рахмет түсіндіріп айтқаныңызға. Рахмет сізге.